Астанадағы әкімшілік жазаға тартылғандарды қамайтын абақтыдан саяжай тұрғындарының белсендісі Абдурахим Бейсен шықты. 10 күнін қамақта өткізген оны көршілерімен бірге Ақ Орда алдында полиция тұтқындаған. Олар елбасыға жергілікті әкімшілік үйлерін мемлекет қажеттілігі үшін деген желеумен заңсыз алып жатқанын айтуға барған. Несанкционерный митинг деп мен алып тастадым. Мен хотя қолымда ештеңке болған жоқ, ештеме болған жоқ, содан келді да апарып, РОВД-ға апарып жауып тастау болды. Енді арқасында бұның үлкен кісілер болды. Бір кісілерге бізді жауы керек болды, солардың арқасында солардың арқасында. Содан апарып, неған 10 суттық берді. 10 суттық берген себебі автобустың айнасы сынған, автобустың айнасын мен сындырды деп жауы жіберді. Хотя ол жерде ешқандай свидетель ешкім болған жоқ, тек қана водительді свидетель қылды. Свидетель сотрудник болғаннан кейін ол заңсыз болып табылды. Жерде біз апелляцияға әрі шағымданамыз. Абдурахимның 10 тәулікке қамалуының басты себебі өздерін президент резиденциясы алдында тепіп кеткен көлік терезесінің сынуына байланысты екені рас. Яғни ресми түрде солай. Алайда оның Ақ Орда алдында Қазақстан президентіне қойған сұрағы да шашал десе бас алатын құқық қорғаушылардың назарынан тыс қалды деуге сену қиын. Назарбаев университеті маңындағы саяжай тұрғындары мемлекеттің үйлер үшін беріп отырған өтемақысына көңілдері толмайды. Осы мәселеге билік назарын аудару үшін олар рұқсат етілгені және етілмегенін қоса есептегенде бір жыл ішінде 4 мәрте митинг өткізді. Бірақ әзірге бұл қадам өз нәтижесін бермеді. Ел басқарып жүрген әкімдерің бар, прокуратураң бар, барлығы біздің қызметкеріміз негізі біле білсеңіздер. Біз соларға жұмыс істетуіміз керек. 51 депутатқа заявление жазып, біздің алдымызға келтіртамадық. Бірақ айналайын мына қарындастарымыздың арқасында үшеуі төртеуі өзін шынжырға байлап, мәжбүрлеп, біз осы депутаттарды жұмыс істетіп атырмыз. Бұл қалай жұмыс істегені? Халыққа жұмыс істей ма? Бұл депутаттар істемей ма? Парламент ғимаратының алдында өздерін шынжырлаған саяжайлықтарға депутаттар көмектесетінін айтқан есімізде. Дегенмен олар да өз уәделерін орындамады. Ал Абдурахимның көктемдегі үкіметтегілердің назарын аудармақ болған әрекеті тұтқындаумен аяқталды. Мұрат, фамилияңыз қалай? Фамилияңызды айтсаңыз. Сіз халықтың үкіметкерісіз бе? Қарусыз мен. Мен 32-ші бап бойынша осы жерде тұруға құқылымын. Правосудия жоқ! Міне осылайша билік өзінің қаперсіздігінің кесірінен қарапайым тұрғындардың өзінен үкіметке наразы қоғам белсенділерін шығарып жатқанын байқамай да отыр. Ал саяжайлықтар баспана үшін күресін мұнан әрі жалғастыратындарын айтады.